Бір Көкшетаудың санаулы баспанасын ретке келтіруге шамасы жетер. Әкімдіктегілердің ал Иранда жағдай қиындау. Елдің 31 провинциясының 18-інде қалалар мен ауылдарды жаңбырдан кейін су басқан. Ол аудандарға ел президенті ұшақпен сапар шекті. Бүгінге дейін 53 адам қаза тауып, 16 тұрғын жоғалып кетті. Және де 400-дей қала мен елді мекенде үйлер қирап, жолдар жабылған. Мұны халықаралық Қызыл Крест ұйымының Ислам Республикасындағы төтенше жағдайлар жөніндегі өкілдігі хабарлады. Қазір табиғи апат жайлаған аймақтарда іздеу-құтқару операциялары жалғасып жатыр.